армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы, студияда Мирамгүл Салқынбаева. Алда көретіндеріңіз. Шахарымызда белсенділік танытқан 7 жас дәрігер ақша және үй сертификаттарымен марапатталды. Республикалық форумға еліміздің барлық аймақтарынан келген 230 маман қатысты. Республикалық бала дауысы байқауы Қарағандыда жалғасты. Онда 8-12 жас аралығындағы өнерпаз балалар сайысты. Арманға жол марафонына 6,5 мыңнан астам адам қатысты. Бұқаралық спорт сайысында облыс әкімі жүлдегерлерге сыйлық табыстады. Қарағандыда жастар сенім мен серпін атты республикалық форумы өз жұмысын аяқтады. Белсенділік танытқан 7 жас дәрігер ақша және үй сертификаттарымен марапатталды. Ауқымды шараға еліміздің барлық аймақтарынан келген 230 маман қатысты. Екі күн бойы ақ халаттылар тәжірибе алмасып қана қоймай, идеяларын жүзеге асыруға мүмкіндік жасалынды. Бүгінгі күнге дейін сенім денсаулық сақтау жүйесі қызметкерлерінің салалық кәсіптік одағы 46 маманға 500 мың теңгені сертификаттарын табыстаған, ал баспанамен қамтуға 120 миллион теңге бөлінді. Шаһарымызда өткен форум барысында да белсенділік танытқан 7 жас дәрігер ақша және үй сертификаттарымен марапатталды. Мемлекеттік бағдарламаның игілігін көріп отырғандардың бірі Өмірбековтер әулеті. Жас отбасыға тұрғын үй сатып алу кезінде бастапқы жарнаны төлеу үшін 1 миллион теңге берілді. Екеуі де Теміртаудағы нөмір 4-ші емханада тіс дәрігері болып қызмет жасайды. Сенім бізге қазір баспанамен қамтамасыз етіп жатыр. Ол кезде жаңа алдыңғы 20% миллион теңгесін уже бізге жаңағы үйдің көмек ретінде беріп жатыр. Бұл өтте бізге үлкен көмек деп ойлаймын. Рахмет айтамыз осы сенім форум кәсіподақ ұйымына. Бұл форум жастардың еңбек нарығындағы мүмкіндіктері мен әлеуметтік жағдайларын жақсартуға, кешенді түрде қолдау көрсетуге бағытталған. Ұйымдастырушылар ұсынылған ойлар мен идеялардың барлығы ескеріліп, оны шешуге кәсіподақ тарапынан ықпал жасайтындарын айтты. Ауқымды шараға қатысқан Қарағанды облысы әкімінің орынбасары Асхат Аймағамбетов денсаулық сақтау жүйесіндегі кәсіподақ аймағымыз үшін маңызды рөл атқаратынын тілге тиек етті. Осы бір жылдың ішінде біздің облыстық сенім кәсіподақ орталығы 21 мың мүшенің бүгін басын қосып отыр. Үлкен-үлкен жақсы жұмыстар істеп отыр. Біз бір айта кететін жайт, осы жақында осы біздің кәсіподақ орталығы достастық орталығын ашты. Сол достастық орталығы бүгін осы әр түрлі жағдайлар болады, осы жағдайларды шешуге үлкен өзінің бүгінгіні үлесін қосып жатыр. Қаншама жақсы игі істер істеліп жатыр, сондықтан осының бәрін айтпасқа болмайды. Сондай-ақ еңбекші жастар үшін ғылыми қолданбалы сектор өкілдері шеберлік сағаттарын өткізді. Ұйымдастырушылар аталған форум игі дәстүрге айналатынын жеткізді. Шара соңында Асхат Аймағамбетов барлық қатысушыларға алғыс хаттар табыстады. Айжарқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шаһарымызда республикалық аманат азаматтық платформасы семинар-тренинг өткізді. Онда 9-шы маусым күні болатын президент сайлауында жұмыс жасайтын қоғамдық бақылаушылардың міндеттері мен құқықтары түсіндірілді. Шараға аймағымыздың қала мен аудандарынан келген 30 адам қатысты. Жиында әуелі аманат азаматтық платформасының ресми таныстырылым өтті. Қоғамдық ұйымның бағыты, мақсаттары мен міндеттері баяндалды. Алғашында оның жұмысына сарапшылар 250-ге жуық ұсыныс білдірген. Соның негізінде өзекті деген мәселелер іріктеліп, жұмыс жүргізуді нақты 5 бағыт айқындалды. Атап айтсақ, олар тиімдік, саналы таңдау, әділдік, келісім және сенім. Осы бағыттар негізінде құрылған қоғамдық ұйымның әр аймақта бөлімшелері жұмыс істейді. Басты мақсат президент сайлауының ашық әрі әділ өтуіне бақылау жасау. Қазақстанда 10 мыңға жуық сайлау учаскелері бар. Сол әр учаскеге тәуелсіз мамандарды қойса, үйретуіміз керек, оқытуымыз керек. Сонда сайлау алды тексереміз, сайлау болатқан күн тексереміз, және сайлау бітіп жаңа нәтижелерін кезде қараймыз. Осы сондай ойымыз бар.
Сондай-ақ тренинг барысында сайлау туралы құқықтық талаптарға сәйкес ақпарат беріліп, сайлаушылар мен бақылаушылардың міндеттерін құқықтық негізде түсіндірілді. Сонымен қатар жергілікті сайлау комиссиясымен өзара бірлескен іс-қимылдар жасауға үйретілді. Бұдан бөлек сайлауға қатысты заң бұзу фактілер тіркелсе, онда бірден қандай әрекеттер жасау керектігі туралы кеңестер берілді. Кейбір кезде мен бақылаушы екенімді бөліп, кейбір өздері заңды бұзады. Араласады сайлау учаскесінің жұмысына, кедергі жасайды, адамдар рұқсат емес жерде сүртке сүреді, рұқсат емес жерде құжаттарды қарайды мысалы. Біз айтып отырмыз, біздің мақсатымыз сайлауда біреуді қолынан ұстап, бір-бірден жаңа жауапкершілікке тарту емес. Әділдікке шақырғаннан кейін кемшілікті байқайсақ, бірінші айтып отырмыз, кемшілікті байқадың ба, айт. Көрсет ананы, сен көріп тұрсың, орнына келтірсің. Біздің мақсатымыз соның орнына келтіргізу. Оның барлығын көріп алып, ертең үндемей кетіп қалып, кейін айтқанша одан да бүгін орнына. Семинар-тренингқа облысымыздың қала мен аудандарынан келген 30 бақылаушы қатысты. Барлық жиналғандарға Аманат азаматтық платформасында дайындалған бақылаушы блокноты мен сертификаттар табысталды. Естеріңізге сала кетсек, республика бойынша 9940 сайлау учаскесі болса, соның 787-сі Қарағанды облысына орналасқан. Айжарқын Сейсен, Жасла Мақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тәртіп сақшылары Бұқара халықпен кездесті. Шаһарымызда республикалық жолда қабылдау акциясы екінші мәрте ұйымдастырылды. Екі күнге созылған шараның басты мақсаты жол көлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету, көші-қон заңнамасын сақтау және автокөліктерді тіркеуге қою. Специалист, вот сотрудник нас исчерпывающие ответы, я думаю, это какие сроки можно? Полиция департаментінің барлық бөлімдерінің басшылары жылы орындарынан тұрып сыртқа шықты. Басты мақсат аймақ тұрғындарымен кездесіп, шағымдарын тыңдап, күнделікті тәжірибеге енгізу. Қазақстан Республикасының ішкі істер министрінің тапсырмасына сәйкес, тәртіп сақшылары қарапайым халыққа жақын болуы тиіс. Акция осымен екінші мәрте өткізіліп отыр. Бүгін министрдің бұйрығы бойынша біз екінші рет жолда қабылдау акциясын өткізіп отырмыз. Негізгі мақсатымыз біріншіден халықтың сұрақтарына жауап беру, екіншіден бар проблемалық сұрақтарды шешу, орындарын несін табу, жолдарын табу. Таң сәріден бастау алған іс-шараға қатысуға келгендердің қарасы қалың болды. Сұлтан Шайықов бұл акция туралы әлеуметтік желі арқылы біліп, бірден қатысуға ниет білдірген. Әкімшілік айыппұлдарды төлеу жайлы толық ақпарат алу мақсаты да бар. Тәртіп сақшылары қала тұрғынын бірден қабылдап, айыппұлдарды төлеу жөніндегі мемлекеттік қызметтерді көрсету жұмыстары бойынша құқықтық кеңес берді. Очень удобно было то, что өте ыңғайлы екен, мен бұл жерге әкімшілік айыппұлдар жайлы білуге келгенмін. Менен бар болғаны жеке куәлігімді ғана алды. Сол арқылы қарап, бір минуттың ішінде қажетті ақпараттарды біліп берді. Мұндай акциялар жиі өткізілсе деймін. Сұрақтардың көбі әкімшілік айыппұлдар туралы болды. Атап өту керек, жолда қабылдау акциясы алғаш рет өткізілгенде тәртіп сақшылары 800-ден астам адамға түсіндірме жұмыстарын жүргізген. Енді мұндай іс-шаралар ай сайын ұйымдастырылатын болады. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ары қарай жалғастырамыз. Аймағымызда жаңа жұлдыз анықталмақ. Республикалық бала дауысы байқауы Қарағандыда жалғасты. Онда 8-12 жас аралығындағы өнерпаз балалар сайысты. Байқау қорытындысы Алматыда республикалық деңгейде өткізіледі. Қазақ қызы намысы сыңғырлаған сезіндей, Айша күйі домалаған алардың көзіндей, Баян сұлу қыз жібек еңліктердің өзіндей, Намысындай ерлердің қорғыс екен көзілмей. Нұрдос Жақаш Жезған қаласынан келген, үміткер 8-ші мектепте оқиды. 4 жылдан бері ән айтып, өз өнерін шыңдап жүр. Мектепте музыка пәнінің мұғалімі дайындауда. Бұған дейін Жезған Сәтбаев қалаларында сайыстарға қатысып үлгерген. Менің атым Жақаш Жұлдыз, мен Жезқазған қаласынан келіп тұрмын. Мен бала дауысына үш ән дайындап келдім. Біреуі мен қазақпын, қазақ қызы, сосын Япурай.
Қарағандағы байқауға 150-ден астам бала тіркелген. Сайыс 4 жылдан бері ұйымдастырылып келеді. Байқаудың ерекшелігі ешқандай музыка қосылмай, балалар жанды дауысты орындайды. Алдыңғы сайыстарда өнерпаз жастар қазылардың алдында жеке ән айтса, мұнда ата-аналар залда көрермен болып отырды. Арқа өңірінен талантты өнерлі балалар көптеп шығады дейді ұйымдастырушылар. Байқауымыздың финалы қазан айында 25-27 қазан Алматы қаласы Республика сарайында өтетін болады. Яғни бізде бұрын соңғы елімізде болмаған музыкалық спектакль өтеді. Жұлдызды тәлімгерлердің, яғни жұлдызды әртістердің қатысуымен бізде дуэтте ән айтады балалар. Және де байқауымыздың жеңімпазы әйгілі сиқырлы Диснейлендке саяхатқа жолдама алады. Және де білім ордасына грант иегері атанады. Бала дауысы байқауына жалпы 17 өңірден балалар таңдалады. Оның ішінде 20-ға жуығы іріктеліп алынады. Сайыста балалардың тек ән айту қабілеті ғана емес, харизма, сахнада өзін өзі ұстау да ескеріледі. Олар байқаудың қорытындысында өздерінің дауысына лайықталып жазылған әндерді орындайды. Облыстық іріктеуден өткен қарағандылық Батыр Дәуренбек республикалық байқауда өнер көрсететін болды. Ал шешуші сайыстың жеңімпазына Париждегі Диснейлендке жолдама беріледі. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық мектеп оқушылары Қазақстандық ұлттық ЮНЕСКО клубтары федерациясының 10 жылдығын атап өтті. Орталық мәдениет және демалыс саябағында 14 білім ордасының қатысуымен «Біз біргеміз» атты фестиваль ұйымдастырылды. Іс-шара шеңберінде концерт, көрме, флешмоб өткізілді. «Біз біргеміз» атты фестиваль дәл осылай басталды. Бұл күні орталық саябақта ән шырқалып, би де биленді. Өнер мерекесі ЮНЕСКО клубтарының 10 жылдығына орай ұйымдастырылып отыр. Ұйымдастырушылардың айтуынша, шараға ЮНЕСКО клубына мүше болған мектептердің оқушылары атсалысты. Осы Қазақстанның клубтарының арасы 10 жыл толғанына өткізіп жатқан шара, ол «Біз біргеміз» деп аталады. Соның ішінде бізде ең бірінші мына Марат Капенович музыкальный мектеп кірген, соң кейін 14 мектеп, бүгінгі күні 14 мектеп кіріп отыр осы клубтың мүшесі болып. Клубтың мүшесі болу ол жаңағы мәдениет, білім және ғылым несімен айналысатын жобалар. Федерацияның аймақтық өкілдері ЮНЕСКО клубтары балаларды жақсы жағына тәрбиелейді деп мақтанышпен атап өтті. Көптеген жылдар бойы аталмыш орталық жастардың шығармашылығына, бастамаларына әрдайым қолдау көрсетіп келеді екен. Алғашқылардың бірі болып, клуб қатарына нөмір екінші өнер мектебі кірген. Бүгінде аталмыш білім ордасының оқушылары федерацияға енгендеріне қуанышты екендіктерін айтады. Барлық конкурстар кезінде бізге ЮНЕСКО клубы көмектескен. ЮНЕСКО-ның арқасында біздің арманымыз орындалады. Мен басқа мектептерге ЮНЕСКО-ға қосылуға тілектеспін. Облыстық фестиваль клуб белсенділерінің шеруінен басталып, мерекелік концертке жалғасты. Іс-шара аясында достарға арналған 100 кітап қайырымдылық акциясы және әлем балалардың көзқарасы мен сәндік қолданбалы өнер жұмыстарының көрмесі өткізілді. Айдар Дәуренұлы, Жасұл Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арманға жол марафонына 6,5 мыңнан астам адам қатысты. Онда спортшылар 2 мен 21 шақырым аралығында 4 қашықтық бойынша жүгірді. Бұқаралық спорт сайысында облыс әкімі жүлдегерлерге сыйлық табыстады. Марафонда ел азаматтарымен бірге Ресей, Қырғызстан, Белоруссия елдерінен келген жеңіл атлеттер де бақтарын сынады. Жеті шақырым аралығында жеңімпазы Зейноллая Құдайберген. Арманға жол марафоны 2, 7, 14, 21 шақырым аралығында ұйымдастырылды. 7 шақырымдық жарыста астаналық Құдайберген Зейноллаев бірінші орынды иеленді. Құдайберген 25 жаста. Бұл сайысқа бір жылдай дайындалыпты. Өзі Астанадағы мектепте жеңіл атлетика бапкері. Мен 7 шақырымға шықтым, 7 шақырымдағы чемпион болдым осында. Бұдан 3 жыл бұрын 10 шақырымға осы жарысқа қатысып болдым. Сол жарыста да чемпион болған. Былтырғы жарыста жақсы болмады. Шығып кеттім былтырғы жарыста. Осы жарыста 7 шақырымға шығып чемпион атандым. Қазақстан
Қарағанды облысы жүгіру спортынан 3-ші орында. Өңірден шыққан спортшылар талай додаларды топ жарып жүр. Қаламызда өткен жарысқа аты аңызға айналған марафоншы жерлесіміз Марат Жыланбаевты келіпті. Ол жүгіруден әлем бойынша 7 рет рекорд жаңартып, Гиннестер кітабына енген. Өзі арманға жол марафон жылда келіп көреді екен. Есть самые бегающие города. Жүгіруден алдыңғы орында Алматы, Астана, одан кейін Қарағанды 3-ші орында. Ал Атырау сіздермен таласып келеді. Мұнда екі әлем чемпионы қатысты. Бұл марафонның жоғарғы деңгейде өткенін көрсетеді. Спортшылар сайысқа мен жүгіремін, менің қолымнан келеді оранымен шықты. Аталмыш шара 3 жыл қатарынан өткізіліп, қатысушылар жылдан жылға көбейіп келеді. Бұл жарысқа биыл қазақстандық спортшылар ғана емес, көрші елдердің атлеттері де қатысты. Более 700 человек из других регионов Казахстана приехали. Арманға жол марафонына 700-ден астам спортшы өзге өңірлерден келді. Бұл өңірдегі ең үлкен марафон. Біз күзде тағы да марафон өткізуді жоспарлап отырмыз. Балапан 2 шақырымдық қашықтыққа жүгірушілерді облыс әкімі марапаттады. Жарысқа 5 жастағы баладан бастап 82-дегі қарияға дейін қатысты. 21 шақырымдық қашықтықта бірінші болып келген беларусиялық Владислав Прямов 1 миллион теңгені еншіледі. Жүлде қорына жалпы 8 миллион теңге тігілген. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Енді облыс тұрғындары өздерін сайлаушылар тізімінен үйден шықпай-ақ тексер алады. Бұл қызмет түрі Қарағанды облысының ekrg.gov.kz электрондық қызметтер порталында қол жетімді. Сайлаушыларға жеке сәйкестендіру нөмірі немесе жеке куәлік нөмірі арқылы іздеуге болады. Егер тізімнен өзіңізді табалмасаңыз, жергілікті әкімдікке хабарласыңыз. Айтарымыз осы, егер қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалыңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.